Сәлеметсіздер ме, сіздер ме заңғарағай. Бүгінгі видеомызда 9-шы сынып алгебра, БЖБ нөмірі 2, 2-ші нұсқасы. 1-ші нұсқа видеосы каналда бар, қарасаңыздар болады. Лайк басып, комментарий қалдырып, достарыңызға осы видеоны жіберіңіздер. Каналға жазылып қойыңыздар. Тәжірибе видеосын өткізіп алмас үшін. Мына сұрақтарды талқылайтын боламыз. 5 сұрақ, барлығы бір ғана формуламен шығады, сондықтан соңына дейін қарасаңыздар түсінікті болады деген ойдамын, сонымен бастайық. Бірінші тапсырма, өлшемдері 7-6 болатын түктөт бұрышқа іштей сызылған шеңберің радиусы 2,5 дейді. Түктөт бұрышқа кездейсоқ қойылған нүкте шеңбердің ішінде болмауы ықтималды қандай дейді. Жарайды қараңыздар, есептің мағынасынандай түктөт бұрыш берілген, және де сол түктөт бұрыштың ішінде қандай да бір шеңбер берілген. Мінекей, қандай шеңбер берілген. Бізде сұрап жатыр, түктөт бұрыштың өлшемдері 6-7, 7-6 деп қояйын. Және радиусы мына жерде 2,5 дейді. Кез келген бір нүкте алынған, осы түктөт бұрыштың ішінде, өздеріңіз білетіндей, шеңбердің ішінде жатуы мүмкін нүкте, немесе сыртында жатуы мүмкін. Сол осы сыртында жатуының ықтималдығын сұрап жатыр. Енді ол ықтималдық табу үшін бізде m-нің n-ге қатынасы, яғни былайша айтқан кезде жалпы түктөт бұрыштың ауданын, жалпы түктөт бұрыштың ауданын бөлшектің бөліміне жазып, бөлшектің алымына осы бізге қолайлы, яғни шеңбердің сыртында жатсын деді, осы сыртының, шеңбердің сыртының ауданын табуымыз керек. Шеңбердің сыртының ауданын. Шеңбердің сыртының ауданын қалай табамыз? Шеңбердің сыртының ауданын оны біз S1 деп қоя салайын, S1-дің ауданын табуымыз керек. Мынау бізде түктөт бұрыштың ауданы болсын. Сонда S1-дің ауданын табу үшін бізде түктөт бұрыштың ауданынан шеңбердің ауданын азайтуымыз керек қой. Мынау бізде шеңбердің ауданын азайтуымыз керек. Міне осы осылай орындаймыз. Түктөт бұрыштың ауданын табу үшін 6-ға 7-ні көбейтеміз. Ал шеңбердің ауданы пи r квадрат формуласымен табылатын білесіздер. Сонда 6 жердегі 7,42, пи дегеніміз 3,14, ал r квадрат деген ол мына жерде 2,5-тің квадратын айтып жатыр. Мен қазір жылдам-жылдам есептей салайын. Сонда 42 азайтылған 2,5-ке 2,5 көбейтсек 6,125, оны 3,14 көбейтетін болсақ 19,625. Осында 42-ден азайту керек, сонда бізде 22,375. Яғни осы шеңбердің сыртындағы аймақтың ауданы нандай? 22,375. Болды, осы шеңбердің сыртындағы аймақ 22,375-ті бөлеміз жалпы ауданға, яғни жаңа 42-ге. Сонда бөлетін болса 42-ге болады. Ұзақ саны шығып кетті неқті. 0,532,7,3,8,1 деген. Сондықтан біз жайғана 1000-ға дейін жуықта дегендіктен 0,533 дей салам қысқартып, жуықтап. Міне балалар, жалпы осылай орындалатын тапсырма. Қандай сан шықса да жалпы шығару жолын түсініп алсаңыздар болды. Бізден айтып жатыр, кез келген нүкте алған кезде шеңбердің сыртында болсын дейді. Жарайды, шеңбердің сыртының ауданын тауып жатасыздар. Және де жалпы осы түктөт бұрыштың ауданын тауып жатасыздар да, екеуінің қатынасын табасыздар. Сонда есеп шығады. Түсінікті болса, келесі тапсырмаға өтейін. Екінші тапсырмада жәшікте 90 шар бар, олар 1, 2, 3, 4, 5, 90-ға дейін белгіленген дейді. Жәшіктен кездейсоқ бір шар алынды, алынған шардың 5 сан болатын ықтималдығын табамыз. Мына жерде түсініктірек қылып айтатын болсам, алынған шарда 5 деген сан болатын ықтималдығын табыңыз дейді. Яғни 90 шар берілген ғой жаңаға. 90 шардың арасынан мысалы 5 деген нөмірлі шар бар, я? Сосын 15 деген нөмірлі шар бар, 25 деген нөмірлі шар бар, 35. Яғни көрдіңіздер ма, 5 деген саны бар шарларда жазып жатырмын. 5, 15, 25, 35, 45. Сосын кейін 50 бар. 50, 51, 52, 53 деген секілді. 54, 55, 56, 57, 58, 59. Сосын кейін 65 деген санда бізде, 75,
85, 95 деп жазалмайм, өйткені 90-ға дейінгі шарлар ғана берілген. 90 шардың ішінен осы шардың біреуін алып қалатын болсақ, біздің оқиғамыз орындалды деген сөз. Сол оқиғаның ықтималдығын тауып көрейік. Жалпы бізде 90 шар берілген. Е, мына шарлардың санын санайық. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. 90-дан 18. Бұны 18-ге қысқартуға болады. 18-ді 18-ге бөлсек 1, 90-ды 18-ге бөлсек болады 5. Яғни 5-тен 1 немесе 0.2. 90 шардың ішінен кез келген бір санды шарды алатын болсақ, сол шарда 5 деген цифр болуының ықтималы 0.2. Түсінікті болса да, жазыңыздар комментарий видеоның. Видеоға өте қатты көмектесесіздер. Түсініксіз болса, сұрақтарыңызды қойыңыздар. Әрине, жауап беруге барынша тырысам. Келесі тапсырмаға өтейік. Үшінші тапсырмада бір уақытта екі ойын сүйегі лақтырылды дейді. Сүйектердің жоғарғы жағында шыққан сандардың қосындысы 5 болу ықтималын табыңыз дейді. Яғни қандай да бір екі ойын сүйегі лақтырылған, орысша игральный кошет деп айтады. Өздеріңіз білесіз де, 6 жаңағы бірден 6-ға дейінгі сандар түсуі мүмкін. Сонда бізде қосындысы 5 болатын жағдайлар. Біріншісінен 1, екіншісінен 4 шығуы мүмкін, сонда 5 шығады. Екіншісінен 3 шығуы мүмкін, сонда 5 шығады. Немесе біріншісінен 3, екіншісінен 2 шығуы мүмкін, сонда 5 шығады. Немесе біріншісінен 4, екіншісінен 1, сонда 5 шығады. Сонда байқап отырсаңыздар, 4 нұсқасы бар. Ал жалпы 6 көбейтілген 6, яғни 2 ойын сүйегін лақтырған кезде, жалпы айтқанда 36 түсетін вариант бар. Сонда осы 36, яғни біздің оқиғамыздың ықтималын табайық. Жалпы айтқанда 36 нұсқа бар, сол 36 нұсқадан бізде 5 еу керек. 36-тан 5 деп қоямыз. Мінекей, сонда 5-ті бөлетін болсақ, 36-ға жуықтап 0.14 деп жауабын жазсақ болады. Түсінікті болса, комментарияға жаза кетіңіздер. Түсініксіз болса, сұрақтарыңызды қойыңыздар. Барынша жауап беруге тырысамын, келесіне өтейік. Төртінші сұрақ. Емтиханға 60 сұрақ берілді, Андрей оның үшеуін жаттамаған дейді. Яғни Андрей үшеуін жаттамаса 57-сін жаттаған деген сөз ғой. Андрейге жаттаған сұрақтың түсетін ықтималын табыңыз дейді. Сонда оп-оңай, енді жалпысы 60, сол 60-тың жаттағаны 57 болып тұр. Сонда 60-тан 57 деген жауап бола салады. 57-ні 60-қа бөліп көрейік енді. Қандай сан шығуы мүмкін? 0.195. Яғни 0.195 деген ықтималдылықпен жақсы тапсырады деген сөз емтиханда Андрей. Келесі тапсырмаға өтейік. Бесінші тапсырма. Тарелкіде 16 пирожки бар дейді. Пирожки деген 7 балық дейді. 7 балықпен, 5 вареньемен және 4-еу шиемен дейді. Юлия қарамай бір пирожки таңдап алды. Кездейсоқ алынған пирожкидің шиемен болуының ықтималдылығы. Сіздер жаңадан бері 4 есепті қарадыңыздар, енді жақсылап түсініп алған шығарсыздар. Бөлшектің бөліміне жалпы пирожкилердің саны жазылады. Бөлшектің алымында бізге керекті, яғни кездейсоқ алынған пирожкидің шиемен болуы. Шиемен бізде 4-те 16-тан 4 болды. Қысқартатын болсақ 4-тен 1, ол бізде 0.125 болады. Міне балалар, осындай оңай тапсырма. Мінекей бүгінгі видеомыз осы. Барлық шарттарды орындасаңыздар күшті болатын еді. Соңына дейін қарасаңыздар, сіздер білесіздер. Ағай, мен соңына дейін қарадым деп жазсаңыздар, қуанып қалушы едім. Сіздермен болған Заңғар ағай, келесі кездескенше.